Эфирде Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Балалар майданчықларын сәуде өзеклерінің бірінші қотында орнаштырға. Не выше второго, чтобы не мешать. Кешен депутатлар шындай инициатива білен шыға. Айгел Бәдірденова репортажында. Мамадышта узара салым жию процессы дұрыс мә? Түлемей қоя барасың, мені де түледі кеш, нешек түлемейсен? Мамадышта ән Руслан Ақсыдинов. Отқа атланып, хожға кеттілер. Қорқау кеслері, жүгін де Аллаха тағалаға тәуекелләдік. Биш айлық ізгі сәферге ел алған ерлер торында Гүлназ Ғыниятова. Құтырған түлкі ауылға келіп бірнеше кішінің құш құртына зиян сала. Бұқақта толырақ Тұқай районы Юғары Байлар ауылынан Илшат Аюпов. Түбән Камыда 2000-нен артық кіші газсыз отырауыз бірінші микрорайондағы мінлеген фатир зәңгәр яғылықсыз қалған. Шәһәрдегі төзеліш компанияларының бірісі рұқсатсыз қазу ішләре алып барышында газ өткергіштеріні үзе. Авария орнында үш күні бойы дәвам етті. Хәзір қайбір фатирларға газ бергәннәр деген хәбәр де бар. Горгаз вәкілдері сөзлеріне қарағанда, зәңгәр яғылыққа яңадан тұтастырып бітіру фатирларда хужалар болмағанға сузыла, ә оларсыз ялға ішләре алып бару қорқынышсыздық қағидаларын бұзуды білгіште. Кемеровадағы яңғын ішы бойынша бірінші түрені қолға алдылары. Бүгін Россияның текшіру комитеті үлкенің төзіліш ә күзетшілігі инспекциясы башлығы Тәнзиле Камкованы тұтқарлады. Гостройнадзор білен идара еткен вақытта ол эксплуатацияларға ярамаған бинаға рұқсат беруші қағазға қол қоя. Не үшін бинаны ашарға яңғын қорқынышсыздығы үшін жауап берушілеріне түгіл, ә түзушілер рұқсат бересің. Хәм не үшін балалар майданшықларын санитар нормаларыны бұзып, сәуде өзеклерінің ең юғары қотларында орнаштыралар төліплеріне Айгіл Бәдірдіне обарлады. Исімі жесіміне тұры келе сәуде өзегі сәуде ету үшін шыңада. Мұнды биналарының бірінші қатында әлбәтті сәуде нұқталары орнашқан, хәм мұңа енді бүгін бір кімді ғажепләнмей. Балалар майданшықлары есе ғадетті үстегі қотта. Шуңа янғын шыға қалса, балалар қопқында қолада. Практика көрсәткенше, ойын зоналары янында шығу юллары ябы, қошықларын исе табуы қиын. Бүгін рейд өткерілген бинада балалар майдан шығы юқ еді. Әмі сыр түгіл көпшілік сәуде өзеклерінде олар еңізгі қотта орнашқан. Юғы сәс НИП, яғни түзіліш нормалары хәм қоғидалары деп аталған документті оққа қора білән язылған. Сәуде өзеклерінде балалар ойын зоналары екенші қоттан юғарыра хәм эвакуация ішігінен 20 метрдан да юрағыра құрнашырға тиіш түгіл. Данный нормативный документ у нас начал действовать с первого. Эдиган норматив документ 2013 жылының бірінші ғинварынан өз күшіне ие. Мұға қадар балалар майданшықлары орнаштыру бойынша ондай шектеулер жоқ еді. Зимний Вишни сәуде өзегіндегі фажиғадан соң балалар хукукларын яқлаушылар ойын зоналары бірінші қотта болырға тиешді. Не үшін мұндай майданшықларыны үске орнаштыруға тырышаларсың? Четвертый этаж легче сдать под большой простор для детских игр. Россия турында айтсек, балалар зоналары шыннан да ғадатте үске қотларда орнаша. Бұ арендаға бәйлі. Дүртінші қоттағы зур майданларына ойын зоналары үшін арендаға беру оңайлырақ. Әмма Кемеровадағы қожиға бізіне үйретті. Еңілік қорқынышсыздық турында ойларға керек. Әбу енді янғын күзетшілігі қызметі іші. Адмирал сәуде өзегіндегі янғыннан соң Татарстан депутатларынан тұрған бір түркім бинаны қолданылышқа тапсырғанда гостройнадзор түгіл, ә пожарнадзор рұқсат беруге тиішілігі хақында федераль өзекке мұрәжағат еткен еді, енді нәтижесі болмады. Пожарные службалар, жоқ. Хәзір көпкіналарыны стройнадзор бара ұлышны. Но стройнадзор ұл бетінде кирпешнінде, бетонінде, әбет түттінлемі бұл, түттін шығарамы, ұтта жанамы, ненде вентиляция керек, не десіңе ұл пожарныйлар оқиларан үшін, олар үшін. Шулы кемірінің қараса, пожнадзор кірсе, көзін жұмыша тұсанға тұқтатар елке іштәуін, ішіне. Депутатлар тәқдим еткен инициативаның түп мәғнәсі ең бірінші балалар һәм оларның ата-аналары тұрмышы хақында ойлау. Бірінші қатта ғадетте кірген юлдан да шығып кетті бола. Яңғын шыға қалса, үстәбе ішіктеріні табу да қиын түгін. Айгүл Бәдірденова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Мамадышта яшәуші Рахиля Рахматуллина өзара салым жүйі білән келешмей. Екінші группа инвалид инфаркт кешіргеннен соң пенсиямның яртысы даруларға кетеді деп зорлана. Шуңа да һәр тиенне есептерге тұру келе. Ол инвалидларға өзара салымнан тулысынша азат етілерге тиеш деп саный. Һәм өзі кебек яқлауға лайық кішілер башқа районнарда да бар деп ышана. 34 ел иң ауыр эшләрдә күш куйган карчыктан акча алу дөресме соң? Мәсәләгә Руслан Хуснутдинов ачыклык кертергә тырышты.
Рахила Рахматуллинаның хәрертәсі ерек даруын ішуден башына. Ол икінші группы инвалид күптен түгіл инфаркт кешірген. Таблеткалары бір сауыт, аларға кеткен ақшалар тағында көбіректі. Әлі мен астеп, ел сайын узара салым ішін түлерге тұры келеді бұфтана. Қолында бір құшақ түлеу қағаздары. Міне, ел кердігі дәлі, сразу түлеттілер, міне, 300 тенге. 300 тенге қақ қарманға не нәді байыз. 180 сом. Пенталин, мен лучше бір упаковка пенталин алам, добавлю дейкі упаковка алам. Шуна айтам бейт, бейремлерді де внимание обращайтмелер. Район хакимиетінде узара салам ақшасын закон негізінде жиябыз деп білдірділер. Мамадышта 15 мүнен артық кіші ғымыр кешіре, шоның 11 мүні узара салам үшін квитанциялар ала. Аннан бірнеше категория граждандарғына азат. Мамадыш районында самообложениядан бірінші группа инвалидлар, Бейік ватан соғышында қатнашаушылар, хайм аларының хатынлары, ветеранлары самовлажен түлемелер. 2000 тересі біздің созащиту ашалып бара, пенсиясы, соңақтана қораған едім, 10600-ден іше сом пенсиясаның, 10000 күлемінде әлі көптен түрген алда алдылықшаны, материал ерден беребіз. Мүмкін болғанда пенсиялары ауыз болған елларда, елларына бек ашық әттірлім, ол ел сайын бізге мұражағат еті, ел сайын ол материал ердемін алып бары, 3 мүмінде берген уақыттар болды. Келешекте районда узара салым түлемеушілер есімлігіне қарби бәрелішілерді қатнашушыларын да кіртмекшілер, башқа ескермелер қаралмаған. Район администрациясында білдірулерінше, бұл халықтан жиылған узара салым ақшасына паркта яқтыртуыны һәм пляжыны тәртіпке кетіру үшін тұтасақлар. Мамадыштан Руслан Хысынов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Біздің журналистлар сізге де ярдәм етерге әзір. Өзіңізді бұршыған мәселелер хақында 570-50-19 телефоны номеріна шылтыратып жеткер аласыз. 1 апрельден Россияда пенсия көлемі орта яқынша 3%-ға, бұл орташа 255 сум деген сөз. Семинар стажы жетмеушілерінің, инвалид һәм ятимлерінің, Бейік Отан соғышында қатнашушыларының, Ленинград блокадасында қалушыларының һәм башқа категорияларының ақшасы орташа. Бұл барлығы 4 миллион тересі кіші. 2018 жылда Татарстанда пенсионерлерінің ойлық кірімі ешәу минимумынан озырақ болмайшақ. Үш айда 300 татарстанлы мошенниклар құрбаны болғаны, бұл күн сайын 3 кішіні алдағаннар деген сөзі. Банк картасы сонларын айтып, СМС қабарға яке автомобиль ұты турындағы яңалыққа ұшанып, оқшаларынан құлақ қағалар. Хұқық сақлау органлары кесетіп келсе де, халық шекілі операцияларда қатнаша тұра. Сонларды шекілендірмей, үйіс интернет жинаетінің үші сүгіні ашылы, халықны кесету мақсатынан Татарстанда «Соқ бұл мошенник» деп есімленген акцияда башланды. Полиция қызметкерлері кіші көп жиылған орындарда мәлімет таратышақ. Қазанда экология ғадеттен тыш хәл, Лебедев урамында орнашқан яғылық базасындағы ішілер барышында табиғат үшін қорқыныш сыйықша ағып шыға. Экологлар есе мұны зор халекатты бейлі шаң суға. Қазір вақиға орнында ғадеттен тыш хәлдер министрлігі вәкілдері хәм экологларда ішілі. Базадан ағып шыққан сыйықшаны лабораторияға текшіруге жібергенлер зарарлы болырға мүмкін яғылық мәддәнің көбіліші юынтық сулар білен ағылайынды. Жетіштіруге киберсистемалар кіртелер Татарстанда индустрия 4.0-ны қолланушы бірінші пилот майдан қозанның үшінші жылық электростанциясы. Бір елілік оны комплексті модернизациялеу түгілленді. Россияда болмаған яңа газ турбина жайламасын орнаштырдылар. Яңарту барышында станцияда цифрлы технологиялар да кіртілі. Қазанның үшінші жылық электростанциясы жетіштіруге шундай проектіні кірткен Россияда бірден-бір дүниеда екінші энергия объекті. Цифрлы идара етішілі яңа энергия блогын қолланышқа кірткеш көрсәткішілер яңа дәрежеге шыға. Казанская ТС-3 увеличила выработку электрической энергии. Жылылық электростанциясы электр энергиясын ішіліп шығаруны 3 топқырға арттырды. Станцияның егерлігі 2 топқырға артты. Модернизация ықсаларында ТГК-16 компаниясы General Electric білен бірлікті яңа цифрлы технологиялар кірті. Predix системасы моделі жиһазларының нешік ішілеуін фаразлау мүмкінлігі бере. Данный платформ позволяет минимизировать. Техник түзіксізліклер бұла қолса да, оның ердемінде жиһазының іштен тоқталу қорқынышы кеймей, жайланманың нешік ішілеуін күзеллап болашақ. Әлігі программа қазірге тест режимінде ішілей. Бірінші нәтижелер енді қазір ұқ бұл қарарының дұрыслығын һәм әлігі юнәлішінің өсіш перспективалары болуы турында сөйлей. Гүлнәс Сәйфіддинова, Елшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы.
Жилкеде погон, қолда диплом, Қозан танк училищесындағы 222 егіт профессионал хәрби қызметке кірішті. Олар бүгін офицер болдылар. Ертеңге сағат 6-да ұйқыдан тұру, күн сайын жилде физик күнігілер, қолды дисциплина, әне шундай шартларда бұл егітлер 5 жыл дауамында шын иратқа өрілген. Қозан танк училищесында білім алған курсантларына тонтаналы түсті әлемлер көтеріп, марш білен хәрби тұрмыш жылына заталар. 122 егітінің хәрби шіншесі қызыл дипломға ие, еш офицерлар бір ой ел етеше. Ondan sonralarına ilinin türlü tübüklerindeki harbi çeserge de jiberedir. Олар Шерлок Холмс, Джеймс Бонд кебек шымшылардан хәм үз әтиләреннән үрнәк алып тәрбиеләнә. Қазанға тикшерү комитеты кадетлары жиылды. Россиянең төрле шәһәрләреннән барлыгы 200 укучы. Башкалада ил күләм слет ашылды. Булачак яшь тикшерүчеләрне нәрсәләргә өйрәтәләр, алар алдында нинди сынау тора, бу хакта Гүзәл Әлимова. Татарша жырлы узы Мәскәу қызы Александр Невский есімдегі кадет корпусында оқи. Эмма Хакимова кішкенеден үк тикшуші боларға хиоланған әтесі өрнек. У нас проходит еженедельные занятия криминалистики. Бізге отна сайын криминалистика дәрісілері өткерелер. Хәрби әзірлік сағатлары бар тикшуру органнары тарихын үйренебіз. Бұл бізге юғару құйыртына кіргенде ердәм етешек. Үшінші слетка Россияның 20-ләп шәһәрінен жиылғандар кадетлар рухи яқтанына һәм әзірлікле боларға тиеш. Буаларға ұстазлар сөзі. Наше кадетское образование расширяется. Кадетларга білім беру кеңая, біз талантлы яшларга хар яқлап ярдам итерге тырышабыз. Кадетлар мәктәбі хазір отанға хызмат етушілерін әзірлеуді алыштырғысыз. Келешекте сізді тикшеру комитеті академияларында күтіп қолабыз. Кадетлар харакеті Татарстанда да кең жейлі. Принята концепция развития кадетского образования на 2017-2020 годы, в рамках которой свою деятельность осуществляет 15 кадетских организаций, где обучается 4188 кадет. Тикшерушілер ішінде вақты ек юк, мұның шулай болуын қазіргі судья әлікегі тикшеруші Эдуард Абдуллин қызметі білен бейлі ұшырақ ұраслай. 1997 елінің яшлер үзәгі паркында бір ханымны өтірелер. Яш тикшеруші бітін дәлелеріні жентіклеп топлай, биологик материал ала. Жинаятшыны шуның негізінде 20 елдан соң ашықлайлар. Эдуард Абдуллинға көкірек белгісі тапшырылды. Жилкеден тау түшкен кебек, бұл менің бірінші тикшерулерім еді. Ол уақытта көпме тырыссақ та қойнар ізден ашып болмады. Шулайда ғадірлі орнашты, жинаятшы 20 елдан соң жазасын алды. Шарада тикшерушілерге ярдәм етушілеріне де бөлектенділер. Алексей Песошин болышлық көрсету медаліне лайық. Рахмет сөзлері ветеран тикшерушілерге де жеткірілі. Кадетларға бөлектілер слет нәтижелері бойынша тапшырылашақ. Гүзәл Әлімова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Кофе көтеріп үйгірділер. Казанский ведомости газетсы 27 иллық туған күнінде бұйылда өзіншеліклі ярыш. Хызметкерлер редакция бастышларында қақвет ұлы шықырлар бен ұзышты. Түп шарт, пүхтілік, хам жетізділік. Кім нараны өте алдысын, қақвалы ярышта өзі де қатнашқан хабаршебес Шылпан Қасымова репортажы. Ең бірінші болып баш мұхарир Венер Якупова стартқа баса, бір шықыр кофе тұтып, басқыштан егіріп мінді. Тамшысын да түкмеше, түп шарт ташыл, пықтәлі қам жетізлік. Настроение еще лучше, чем был до соревнования. Замечательно придумали юмористическое соревнование. Кофе лаузыш білен газетнің 27 еллығы белгілеп өттілер, 26 қызметкер күшін ашты, үлкенлер де, ешілер де бірген. Очень хорошая, после Лили это просто метеор. Супер! Все поднимает настроение, эндорфины классные. Я очень рада. Яшлер арасында Юрий Турыкелді. Земне бик яш хиситтым. Казанские ведомости газетсы білен бізде ярышыға бұлды қары кімшенгер редакциямы яйса телевизиямы. Казанские ведомости газетсы үлгіррек бұлды. Олардың мұнды ярышларда қотнашу тәжірбесі зор. После того, как мы провели впервые. Бірінші тапқыр Скандинавия тояқлар білен еру бәйгесінен сын бошқалар да біздің ортан тояқлар алды. Оқушылар біз конкурсларыны ел сайын күтіп ала, бізді аларына қызықлы мәғлуметлер білен сүйіндіріп тұрға тұрышабыз. Бәйгенің кульминациясы жеңушілеріне белгілеу бірінші орынға газеты сайты мұхарирі Тимур Гарипов лайық болды. Очень отличное соревнование. И кто бы что ни говорил, что они там дружеские, не дружеские, они вышли очень задорными и по-настоящему спортивными. Харья узынчалеклі болулары білен ойрылып тұралар, Скандинавия тояқлары білен де башларына китап қойып та ұзыштылар. Газетінің ширек ғасырлық юбилейінде паркта итіклер отшып та ярышқанлар еді. Оқушыны ғажайып конкурслар білен нәк түгіл қызықлы язмалар білен де әжелі бітелер. Казанский ведомости отнаға дұрт тапқыршыға түбәкілер басмалары арасында ең юғары тиражлы басмаларының бірсі болып санала. Шылпан Қасымова, Ишат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы.
Нихайет Йоскеле, синоптиклар келесі отнадан күннерінің шоқты жылынуын форазлы. Енді бұй екшембедеу, күндіз хава температурасы плюс 4 болашақ дейлер. Кенет жылытмаса да түннерін 21 градусқа жеткен солқынлар бұтен болмайыншақ. Апрелінің бірінші отнасында күндіз плюс 2-3 градус тересі тұра, жұмға екшембе 5 градус жылы. Язнан көңілсіз яқлары да бар, құтырған түлкілер активлаша, олар Тоқай районының юғары байлар ауылы халқының да тынышлығын алғаны. Бір түлкі түніне тауықларыны болып шыққан, соңыра қаның ауру болуы да шықлана. Қазір ауылда 2 айлық карантин, мұнда ит, сүт сота алмайлар, пісейлерін орамға шығарға қорқалар. Түлкі артынан есе Тоқай районына Ильшат Айыпов юл алды. Он тут уже шимарт кинет, тынгы умбирде була элеги хел. Туман ярсып-ярсып үре башлы. Игрып шыққан хужалар эти ясыннан башын шығарып тұрған түлкіні көріп алалар. Туман рейн ұшылайты ұрқылып тегіне ана борген сымақ. Прямо себен үзмеші бұлайын ұшылайты. Мен алдым да енді түлкін жіберіп мұмай бітін мұнда қалар. Сәнек алдым да сәнек білен қолап тұрдым да сында. Түлкі обзардағы 5 тауықны болып үлгірген. Құжаларының мүгізлі үретірліктері ең. Дистеден ортық сорыға осырайлар. Оларға зиян келмеген. Әміне, көршілер шылай ең 4 тауықларын үғалта. Оша кіріп, шыққанда, оша түлкі мұнан шығып шапты мұнан неден. Ол, бақшаға енді. Ей, тауық жатағыр еңінде 2 сым болған тауықның. Хужалар ертен әлігі қал турында ветеринарларға хабар етелер. Алар шында оқ келіп тиешілі шараларыны көре. Ауылда қазір барлық тірлік туар жәнліклерге прививкалар осалған. Туманда көзету астында. Сауытына ұшыра салдында әтіпіне бері ұшыра баға бірінші күндарына. Екінші мені бір туман қайынша көмілді бітіні 19-нан бұршылап. Бақан мұна сілеге яқмай, біз бақан етебізіні қарайбыз. Ветеринария қызметі алып кетіп текшірген түлкіде құтыру шері табыла. Ол яндырып жоқ етілген. Шу күні шығып кетті біздің специальный транспорт дес установка. Онда енді біз дезинфицирующий средство білен 250 квадратный метр дезинфекция өткердік. Онлар енді мұнда бүтін документтарын әзірлеп қозанға жібердік. Енді ол қазір документ президентінің үстелісінде әдір енді ол аналожение карантина. Ол да өрге қазір 2 айға қойылашақ карантин. Юғары байлар ауылы қазір 2 айлық карантинда. Малларыны оларының итін соту тыйыла. 2017-ші елді республика бойынша 18 құтыру ұшырағы болған. 2018-де енді 4-ші ұшырақ. Бұ мүслим Бүйіктау, Петреш һәм Тоқай районлары. Білгішілер қырғи хайуаннар білен соқ болырға құша. Тоқай районынан Ильшат Айыпов, Альберт Шафиғулин, Яңа ғасыр каналы. Отқа отланып, қожыға кеттілер. Татарстанның 2 ерегіті езгі сәфер қылуының шоқты экстремал юлын сойлы. От өзі қорқыныш хайван сон алмаса да, аның мүлін 5 айлық юл шығы батырлық бейді. Кімнер ол отлы қожилар, Мәккеге нинди маршрут бойынша барашықлары? Бұ қақта тұлырақ Гүлназ Ғаниетова. Ол ерлеріні заказ білен Кисловскийден жіберділәр. Отлар әзір еңа ерлер кегіртілген, әуалда үзгі сәфер Башқұрстан егітлер Абдуллах Камалов әмір Әсіл Әхмірдзинов әнешіндей мақсат қойған. 5 ой ішінде алар от білен Мәккеге барып жетерге тиеш. Құрқық істері жүр, енді Аллаға тағаларға тәуекелдедік. Иншаллах Аллаға тағалар ердімдерін беріп. Это не так просто. Это, скажем так, езда на лошадях, это чуть-чуть легче, чем пешком. Чуть-чуть, буквально. Егітлерінің отлары да осылар, тотар тұқымлылар. Ауылда тубыскан ерлерге еқші от шыншесі тоныш Әрәсіл білен Абдуллах аларын ізлеп Мақсус Иглин районына бары. Түрлі климат шортларына ұрлықларға шыдам тұқым. Яқын кетірмей етер адыр қадырынды. Құшақлатып татыра, әлхамдүрлі. Еділ бұйлап Тубен түшіп Ульянс хам Волгоград шәһәрләре. Оннан соң олдағы маршрутны сайлаушылар 3 шик шығу планлаштырыла. Әзербайжан, Иран хам Фарсы култығаушы Сығуд Ғарабстаны. У нас время где-то, скажем, дней 20 еще есть на раздумье, чтобы принять окончательное решение, в каком направлении мы как раз таки пойдем. От үстінде әлеге күндіз барсалар, ісі климатқа шыққаш сәфер түніне дәуам етешек. 50 градус ісіде молқайларын интектіресі келмейді егітлер. Ортаға ебірді олмағаннар. Қошық, пышақ, балта бар, өрекегіне. Палатка бар, намазлық бар. Басында біздің жүректе иман. Егітлер Мәккеге август ақырына барып жетерге планлаштыра. Қойтқанда ені самолетіне сайлағандар. Отлар да мақсыз транспортта қойташақ. Гүлназ Ғаниетова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Шығарылышыбызды ғадаттағы шайын қызықлы спорта яңалықлары білен менің коллегім Елдар Сафилин дауам ете. Елдар, қайырлы кеш, нинде қызықлы яңалықларым бар? Қайырлы кеш, Фәнис. Бүкіндерде біздің Қозанда оту спорты бойынша Россия көлемі ярыш бара. Мұннан тыш дзюдо бойынша ұзушы бәйгеде де олимпия чемпиондары өздерінің тәжірибелері білер ортақлаша. Спорттағы һәм башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң бізден айырылмағыз.
Бүкіндерді Қозанның тынышлық бестесіндегі оту комплексында ешілер орасында турнир бара. Татарстан өкейді Евгений Патав пневматик винтовкадан оту бойынша чемпион болып танылды. Шаңғы ярышларында да біздің спортшылар призлы орыннарды. Шаңғы спорты бойынша Татарстанның қызлар жилма командасы Россия чемпионатында эстафет ярышларында көмеш медальдер яулады. Біздің қызлар Ольга Сергеева, Алия Иксанова, Дилера Сабиржанова, Анна Мичеевская түмен шаңғышларынан 6 секундқа қолышты. Татарстанлардың бойында икінші медальдері Анна Мичеевская скиатлонда бронза медальге лайық болған еді. Ил көлем ярышлар 1 апрельге қадар Сыктывкарда уза. Волейбольші қызлар да өз жанатарларын жеңу білен шатландырды. Қазір олар алтын медальдер яуларға әзірлене. Динамо Қозан волейбольші қызлары Россия чемпионатының финалында әлігі ұңышқа біздің гүзел затлар ярым финалда Екатеринбург коллективін тармар еткеннен сын ерішті. Қозанда ұзған бірінші ұшырашуда паркет құшалары үш партиді де күндештерге ұмай мемкеніне қолдырмаған еді. Жауап ойынында да Екатеринбург клубы үстілінікке еріше алмады. Россия чемпионы есімі үшін күреште Ришат Ғилажиттің жетекшілігіндегі динамолардың күндеші Мәскеу Динамосы яки Енисей болашақ. Дзюдо ұсталары бүкіндерді Қозанда жеңушілеріні ашықлай. Қатнашушылар 2 ізге яқын. Қозанда дзюдо бойынша Динамо жәмғиетінің Россия көлеміндегі ярышлары ұзды. 2 ізге яқын қатнашушы арасында Олимпия ойынларында, дүния чемпионатларында қатнашушылар спорт ұсталары да бар. Үйтедек ерінкі ярыш күзетілі. Для молодых ребят, которые... Бұл спорт шарасының ешлер ішін бигерек те оңай еғынтысы бар. Олар мұнда яңа олымнарға иренелер, ұсталықлары орта. Дзюдо ярышында ир егетлер білен бірге қатын қызларда ұсталықларын көрсете. Ұйыштырушылар білдіргенше қатнашушылар саны елдан ел орта бара. Географияда кеңейе. Очень много даже участников олимпийских игр. Мында хатта олимпия ойынларында шығыш жасаған спортшылар да бар. Берде Россия жиылмасында болған спортшылар да финалға шыға алмай. Күндершілік бик те күшті деген сөз. Кім үшіндер бұл тәжірибе топлау мейданы болса, бік көпләр жиңу яулар үшін келген. Мұнда призлор нарға ерішушілер Россия чемпионатына юлламада алды. Әліге мен ашынды яңалықылар едік, тебар ал үшін рахмет, алдағы ялкіндерге сфайдалы матур етсен, есен сау болығыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чыңгышырыр, бары тик март аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнне көншығышта болытлы һава, урыны белән кар явачак. Календарда мартның соңгы көннәре аурамда һаман кышкы пейзаж, үтеп баручы айның соңгы көне дә салкын һәм явым-төшемле булачак. Төньяк көншығышта да кар явы көтелә. Татарстанның төньяғы, әгерҗе Минзеле Менделеевскийда явым-төшемнәр арта, ә температура әллә ни үзгәрми. Келесі отнада циклон тәсірінә температура шақты көтәрілі, яуын түшінерді болашақ. Әшінбә дүния күн батыш, орша құқмара болташта бұлытлы хава, жел күн яқтан орташа тезілікті есе. Күния күн батыш, бұлғар, бұа шүпірәлді шулайық бұлытлы хәм яуын түшінлі хава тұрышы көтілі. Температура минус 2 градусқа қадар. Татарстанның зәк районары шиістай нұрла тақсыбайда температура біраз көтәрілі, яуын түшінлер орта. Қор яуғанда салқын болмай, қор кеткенде суытады халық сынамышлары. Хава шартлары нендегіне болса да күнібізді яқшыға мәлер біләңгіне матырлық. Бош қалабыз Қозанда біраз қор яуашақ. Температура минус 3 градус. Күн яқтан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 761 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырмаша дымлылығы 72%. Күнізгі сағатларда магнит дауылы көтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы тұрында мінәшілар. Сіздің мүлен мен Лейсен Шарифуллин ойдым. Көмілі ял күннәрі тілем сізге. Есенімен болығыз.